Өңірге Санкт-Петербург қаласынан білікті дәрігерлер келеді. Швейцариялық әдіске сай жұмыс істейтін ақхалаттылар сәуір айының 18 мен 20 аралығында қабылдау өткізеді. Бастың жиі ауруы мен айналуы, мигрень, көру қабілетін нашарлауы, арқа, омыртқа бойындағы кез келген аурудың емін табуға Атлас стандарт мамандары көмек көрсетеді. Санкт-Петербург қаласынан келетін Атлас стандарт денсаулық орталығының мамандары тың әдіс арқылы жұмыс істейді. Басты мақсаты ағзаның бүкіл жұмысына әсер ететін ауыз омыртқаны қалыпқа келтіру. Тұрғындарда бас сүйегіне қатысты ауыз омыртқаның орнынан жылжып кетуі жиі кездеседі. Ол әсіресе спортпен шұғылдану, көлік тізгіні барысындағы оқыс жағдай кезінде орын алады. Уменьшение кровообращения. Мидағы қан айналымының төмендеуі бас ауруы, бас айналу, құлақтағы шудың пайда болуына келеді. Бұл жағдай мектеп жасындағы балаларда болса, олардың сабақтағы көрсеткіштерін нашарлатып, оқуына көп әсерін тигізеді. Зейіні төмендеп, ақпаратты қабылдау баяулайды. Атлас стандарт бұл медициналық емге жатпайтын процедура. Орталықта бір қабылдаудан өтсе болғаны, кейінгі процесті ақ халаттылар өз бақылауына алады. Атлас стандарт әдісінің ең алдымен дене қозғалысын қалыпқа келтіруге септігі мол. Наша процедура еще раз направлена именно на восстановление положения. Біздің процедура ауыз омыртқаның ауруын емдеп, организмнің жұмысын толық қалыпқа келтіруге бағытталған. Онымен қатар іш құрылысы да дұрыс жұмыс істеу керек. Буындарға да жүктеме бірдей түсуі маңызды. Атлас стандарт денсаулық орталығының мамандары Атырауда 18-ден 20 аралығында қабылдау өткізеді. Кеңес алуға 8747 539 86 80 нөмір арқылы немесе www.atlasprof.ru сайты арқылы жазылуға болады. Айта кетейік, кез келген емдегідей бұл әдістің де қарсы көрсеткіштері бар. Оның бәрін алғашқы қабылдау кезінде ақ халаттылар түсіндіреді. Ахан Иғлам, жаңалық қызметі.